Сонымен Гессаңның практикалық маңызы бұл жүру практикалық тұрғыда жүру мүмкін емес реакцияларының не математикалық жолмен жылу эффектісін өлшеуге мүмкіндік береді. Бірінші Гессаңның бірінші салдары былай дейді. Егер де бізде қосылыстардың жану энтальпиясы берілсе, біз не істей аламыз? Өнімдерден реагенттерді азайту арқылы реакцияның жылу энтальпиясын таба аламыз. Мысалы ретінде алғашқы есепте бізде келесі қосылыстардың стандартты түзілу энтальпиялары берілген. Ол үшін енді Гессаңның бірінші салдарына сәйкес, яғни осы реакцияның жылу эффектісін есептеу үшін, яғни дельта H реакцияны есептеу үшін, қараңыздар, бізде су өнім ғой, оның алдына коэффициент 6. 6-ны көбейтеміз минус 241.08-ге. Яғни міне мынау ол таблицалық ақпарат. Яғни анықтамалық ақпарат, табличный данный, справочный данный, оларды міндетті түрде есепте береді. Түсінікті ме, ол олимпиада болсын, ОБТ болсын, немесе НПТ болсын, егер келіп қалған жағдайда. Одан кейін, оған қосамын нені? Екінші өнімнің мәнін. 12, 90-да 28. Бірақ алдында коэффициент 4 деп тұр. Көріңіздер ма? 4-ті көбейтем 90-да 29-ға. Бұл бірінші. Одан азайтам нені? Реагенттерді. Реагент бізде бірінші аммиак. Аммиактың түсілу мәні не? Минус 45.89. Оны көбейтем нешеге? 4-ке. Алдына коэффициент бізде не? 4. Ал жайзаттың түзілу энтальпиясы жоқ, сондықтан біз оны жазбаймыз. Ол бізде не болады? 0 болады екен. 0-ге тең. Сонда әрі қарай есептейміз тең. Құрметті әріптестер, мында оқушылар екі қате жіберуі мүмкін. Бірінші әрине таңбаданға тегетеді. Жақшаны ашқанда немесе коэффициентін ұмытып кетеді. Басқа енді мүлде қиын емес қой, математикада белгі сайын малының орнына мәндер қою ғой жай. Әрқайсысының өзінің мәндері бар, соны қоя саламыз. Мынау деген сөз мынадай қосу 5 y тең 6 z қосу мысалы 4 С деген сияқты, әрқайсының өзінің мәндері бар, соны қоямыз да, теңдеуді не істей саламыз? Шығара салады екеміз. Осылай ғой негіз математикалық нелер. Әрқарай енді шығарып жіберейік. 6-ны көбейтем 241.08-ге. Барлықтарыңызға түсінікті болу үшін мен бәрін ашып анықтап жазайын. 6-ны минус 241.08-ге көбейтсек, минус 1450.08 шығады. Оған қосамын, 4-ті көбейтем нешеге? 90.29-ға. Сонда 361.16 шығады. Одан азайтам, 4 көбейту неше? 45.89. Сонда минус қанша шығады? Минус 183.56 шығады. Бірақ математикада жақсы білесіздер, жақшаны ашқанда мынау минус пен мынау минус не береді? Плюсті береді. Сондықтан да плюс 183.56 шығады. Тең. Енді қараңыздар. Мынау 2 плюс, мынау 2 мән бір-біріне не істейді? Қосылады. Яғни 183.56-ға қосам 361.16-ны. Сонда толық түсінікті болу үшін жазайын. 1450.08 қосу не болады? 544.72. Енді мынау минус пен мынау плюс не істейді? Бір-бірінен азайтылады. Сонда 1450.08-ден минус азайтып жібереміз 544.72-ні. Сонда бізде 906.08 болады. Бірақ бізде ненің таңбасы қойылады? Үлкеннің таңбасы қойылады. Көріңіздер ма? Мынау 544.72 және 1450.08-дің ішінде үлкен сан 1450.08. Алдындағы оның таңба не? Минус. Сондықтан да минус 506.0 не болады? А минус мынау 9-ым ғой менің. 906.08 болады. Сұрақ бар ма қалай шыққаны бойынша? Міне бұны нұсқасы. Жаңа бір апай оттектігі қайда деп өтті, 0 болады оттектігі жайзат күйінде. Иә. Жайзаттардың түзілу энтальпиясы 0-ге тең. Әрі қарай кеттік. Екінші заң, Гессаңның екінші салдары жаңа айтып өткендей, не? Егер жану энтальпиясы берілсе, керісінше біз реагенттерден нені азайтамыз? Өнімдерді азайтады екен біз. Түсінікті ма екінші салдар? Енді үшінші салдары былай дейді. Просто екінші салдарына дәл жаңағы сияқты шығара бересіз есептер сияқты. Ал
Просто біз реагенттен өнімді азайтады екеміз. Ары қарай жалғастырайық енді әріптестер, енді кес саңының үшінші салдарына келейік. Кес саңының үшінші салдары былай дейді. Химиялық, яғни нақтырақ айтқанда термохимиялық теңгеулерге, құрметті әріптестер, бүкіл нені қолдана беруге болады? Математикалық амалдарды қолдана беруге болады. Яғни математикалық амалдар деген бірден саңға не істеуге болады? Көбейтуге, бөлуге, қосуға, азайтуға болады деген сөз. Енді қараңызды. Кес саңының негізгі көбіне міне осындай сияқты есептер келеді. Бұған қиналатын болсаңыздар, бұның қиын ештеңесі жоқ. Былай дейді жалпы. Берілген реакция теңдеулерін пайдаланып, сұйық көміртек сульфидінің түзілу жылу эффектісін есептеңіздер дейді. Енді сұйық көміртектің түзілуінің жылу эффектісі деп отырғанымыз, яғни біз қарапайым көміртекке нені қосуымыз керек? Күкіртті қосуымыз керек, сол арқылы көміртек сульфидін алуымыз керек. Қараңыздар, көміртектің топ номері қанша? 4. Бірінші тұрған элементтің просто топ номерін жаза саламыз. Ал екінші тұрған элементтің топ номерінен 8-ді азайтамыз. Немесе всегда топ номерін 8-ден топ номерін азайтамыз. Сонда 2 шығады. Түсіндіңіздер ма? Осылайша бірінші және екінші тұрған диметалдардың валенттілігін анықтай аласыздар. 4 сымында 2, сонда не болады екен? 4 пен 2 қысқарттағаны CS2 шығады. Түсінікті ма? Мысалы, көпшілік жағдайда не болып жатады? Мысалы, фосфорға, мысалы, хлорды қосқан кезде, өздеріңіз жақсы білесіздер ғой, фосфорда не көрсетеді? 1, 3 және 5 көрсетеді, ал хлорда 1, 3, 5, 7 көрсетеді. Бұл жағдайда көбіне сұрақ туындап жатады оқушыларда. Қай жағдайда қай валенттілігін аламыз деген сөз. Құрметті әріптестер, егер биметалдар екінші тұратын болса, ешқашан олар ауыспалы валенттілік көрсетпейді. Олардың валенттілігі тұрақты, ол 8-ден топ номерін алып тастау арқылы анықталады. Яғни екінші тұрған ол хлор ғой. Сонда 8-ден топ номері 7-ден алып тастасаңыздар, хлор екінші тұрса, строго тек бір ақ валентті бола алады. Ол 3-5 бола алмайды. Түсінікті ма? Ары қарай енді фосфор топ номер қандай фосфордың 5. Міне, хлор 5 шығады деген сөз. Түсінікті ма бұл момент? Жақсы, түсінікті болсын. Жай просто қосымша ретінде айтып кетіп жатырмын. Жақсы, онда ары қарай кеттік. Енді қараңыздар, бізде мында күкірт екеу теңестіріп қоямыз. Яғни, бізде мында 3 реакция берілген ғой. Сол 3 реакциядан біз міне мынау реакцияны алуымыз керек қой. Түсіндіңіздер, мынау біздің основной реакциямыз. Енді бірінші реакцияға назар аударайық. Бірінші реакциядан бізге не керек? Мыналардың ішіндегі қайсысы керек бізде? Бірінші реакциядан. Күкірт керек. С керек. Бізге S-тан нешеу болу керек? Екеу болу керек. Қараңыздар, құрметті әріптестер, бұл жағдайда екі ақ фильтрациядан өткізесіздер. Бірінші, назар аударасыздар, ол теңдіктің қай жағында тұрған? Қараңыздар, әріптестер, давайте мен түсіндірейін, сосын сұрақтарыңыз болса қоясыздар. Жақсы ма? Бірінші, назар аударасыздар, теңдіктің қай жағында тұрғанына. Егер екеуі де теңдіктің оң жағында, немесе екеуі де сол жағында тұрса, оң таңбаға көбейтесіздер, яғни плюске. Ал егер екеуі екі жағында тұрса, минус санға көбейтесіздер. Бұл түсінікті ма? Енді түсінікті болу үшін мен сан мәндеріне тоқталмай-ақ, мыналарға бір-бір айтып шығайын. Мысалы қараңыздар. Бірінші күкірттен бастайық. Бірінші реакцияда бізге күкірт қажет. Екеуі де теңдіктің қай жағында тұр? Сол жағында тұр. Сондықтан біз күкіртті оң таңбаға көбейтеміз бірінші реакцияны. Ал екінші реакцияға назар аударыңыздар. Екінші реакциядан бізге қажетті қандай сан бар? Қандай қосылыс бар? CS2 бар. CS2 бар. Дұрыс айтады. Енді CS2 біздің основной қажетті міне нау біздің основной реакциямызда. Қай жағында тұр теңдіктің? Оң жағында тұр. Сол жағында. Жоқ, біздің основной реакциямызда міне нау негізгі реакциямызда. Негізгі реакцияда оң жағында тұр. Ал мынау екінші реакцияда сол жағында тұр. Екеуі екі жағында тұр. Көрдіңіздер ма? Сондықтан да оны теріс мәнге көбейтеміз. Яғни минусқа көбейтеміз. Түсінікті ма? Неге минусқа көбейткенін түсінікті ма? Үшінші реакцияға аударайық. Үшінші реакцияда көміртек бізге қажет. Көміртек
екеуі де қай жақта тұр? Сол жақта тұр. Сондықтан да оны оң таңбаға көбейтеміз. Таңбаларды анықтау түсінікті ма сіздерге? Енді сан мәндерін анықтайық. Сан мәндері алдында коэффициенттер шығарып анықтала береді. Коэффициенттері күкірттің алдында екі тұр, негізгі реакцияда. Ал мында күкірт біреу ақ, сондықтан плюс 2-ге көбейтеміз. Ал бізде екінші реакцияда CS2 керек. Алдында екеуінде бір деген коэффициент тұр. Сондықтан жай 1-ге көбейтеміз. Яғни минус 1-ге көбейтеміз. Үшінші реакциядан графиттемізге біреу ақ керек, сондықтан да тоже 1-ге көбейтеміз. Енді қараңыздар. Осы мәндерді көбейтіп, енді бүкіл теңдікті не істеуіміз керек? Қосуымыз шарт. Плюс 2-ні 2-ке көбейтеміз, сонда 2 күкірт шығады. Қосу 2 оттегі, қосу бірінші реакцияның сол жағын бітірдік. Енді екінші реакцияға қосамыз. Екінші реакцияны қараңыздар, минус таңбаға көбейткендіктен мынау теңдіктің бүкіл теңдік полностью ауысады. Яғни CS2 мен O2 теңдіктің оң жағына ауысады да, CO2 теңдіктің қаяғына келеді. Сол жағына келеді. 2SO2. Көрдіңіздер ма? Мына жағына ауысып кетті. Біз минус таңбаға көбейттік. Мынау да мына жағына ауысады да, мыналар мына бетіне көшеді екен. Ары қарай кеттік. Қосу графитті бірге көбейтеміз. Графиттің өзі жазылады және оттегі жазылады. О2. Ары қарай стрелка. Біз теңдіктің сол жағын бітіріп алдық қой, енді оң жағын. 2-ге көбейтеміз. 2SO2 болады. Қосу CS2 болады. Қосу 3O2 болады. Қосу не болады? CO2 болады. Енді математикада өздерің жақсы білесіздер. Теңдіктің екі жағындағылар не істей беруге болады? Қысқарта беруге болады. Енді бізде екі жағында да SO2 бар. Екі жағында да CO2 бар. Екі жағында да оттегі бар. Үш жалпы екі оттегі бір оттегін қоссаңыздар, үш оттегі шығады, мында да үш оттегі молекул. Сонда бізде не қалып қойды? 2S қосу көміртек, нәтижесінде CS2. Көрдіңіздер ма? Мынау біздің негізгі реакциямызды қайта алдық деген сөз. Міне осы Гессаңның үшінші салдары деген. Сұрақ бар ма? Енді ана мәндерін қалай қоямыз? Енді дұрыс айтады, мәндерін қалай қоямыз? Енді дельта H реакцияны қалай есептейміз? Енді қараңыздар, мынау дельта H1 деген ау бірінші реакцияның мәні қой? Солай емес па? Ал бірінші реакцияны көбейттік жаңа? Плюс 2-ке көбейттік. Плюс 2 көбейту не болады? Минус 296.9. Қосу. Екінші реакцияны нешеге көбейттік? Минус 1. Көбейту не болады? Минус 1190. Қосу. Үшінші реакция неше көбейтті? Плюс 1-ге көбейтті. Плюс 1. Көбейту не болады? Минус 393.5. Бітті? Әрі қарай шығарып саламыз. 296.9 көбейту 2. Сонда минус 593.8. Қосу, мынау минус пе, мынау минус нені береді? Плюсті береді. Сонда плюс 1109, плюс, минус 393.5. Енді 393.8 бен, яғни 393.8 бен, минус 593.8 не істеп келеді? Қосылып, кетеді. Одан азайтамыз нені? 1109-ды. Сонда минус 121.7, яғни үлкеннің таңбасы қойылады. Бізде үлкен сан 1000 ғой, сондықтан да 1000-нің таңбасы қойылады. Ол әрине плюс. Сұрақ бар ма? Анықтас. Мына жерде мына теңдеуін құрған кезде ше, бірінші мына реагенттерді жазып, одан кейін екінші теңдеудің өнімдеріне көшіп кеттік. Одан үшінші теңдеуге көштік. Неге осылай ауысып жазылады екен? Жоқ, қайтадан бастап қыға кеттік. Жоқ, олай емес әріптестер. Қараңыз, давайте мен қайтадан басқа тұсталып, қайтадан бір айтып шығайын. Жекелеп те жазуға болады ғой бірақ. Былай, қараңыздар. Міне, бірінші біз, бірінші, тек қана міне мынау көкпен үстінен сызып қойдым. Көрдіңіздер ма? Көрініп тұр ма? Иә. Көрініп тұр. Мынаны біз сол жағы деп аламыз теңдіктің, а мынау оң жағы. Бірінші біз теңдіктің сол жағының бәрін, яғни бірінші реакция болсын, екінші реакция болсын, үшінші реакция болсын, барлығын сәйкес мына мәндерге көбейттік. Яғни S-ті мына плюс 2-ге көбейтіп жаздық, 2S деп.
мынаны да көбейтіп жаздық. Сонда не болды? Олдай екі оттегі болды. Одан кейін енді қараңыздар. Минус бірге көбейткендіктен минус санға көбейтсеңіздер теңдіктің бәрі не істейді? Ауысады. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан да мынау екеуі міне мынау CO2 мен SO2. Ол теңдіктің қай жағына ауысып кетеді? Сол жағына ауысып кетеді. Сондықтан да біз міне мынау теңдіктің бәрі сол жағына жазып отырмыз. Көрдіңіздер ма? Мынаның бәрі теңдіктің сол жағы ғой. Сосын үшінші реакцияны плюс мәнге өткеннен он та жазып алдық. Көрдіңіздер ма? Сонда мынаның бәрі сол жағына жазып шықты. Одан кейін барып қайтадан оң жағын жазды. Сөйтіп екі жақта бірдейлерді қысқартты. Түсінікті ма? Иә. Түсінікті. Тағы сұрақ бар ма? Егер берілген бір заттың да мысалы мен бағана есеп шығарғанда кальций карбидінің несі табылмады энтальпиясы. Сонда оны табу үшін өнімнен реагентті азайтып табу керек па? Жоқ. Қараңыздар, смотря сіздерге есеп қандай? Сіз нақты есепті қазір көрсете аласыз ба? Сізде бар ма ол есеп? Бар ғой, 10-шы класстың кітабында, оқулығында. Жоқ, 10-шы класстың оқулығында болса, онда анау таблица тұрады соңында. Қай жағында екенін білмеймін. Справочный данный бар. Яғни таблицаның ішінде әрбір қосылыстардың түзілу энтальпиялары берілген. Соны пайдаланып істейсіздер. Ол берілмесе, ол берілмеген. 28-ші кесте ғой. Давайте, қазір 28-ші есепті маған WhatsApp-қа түсіріп жіберіңіздер, сосын мен қарап айтайын. 28-ші мәндер берілген, бірақ толық берілмеген. Иә, маған түсіріп жібере қойыңыздар сол есепті, жеке ме WhatsApp-қа жіберіңіз. Сосын мен қазір сабақтың соңына дейін қарап айтып беремін. Жақсы ма? Мынау есеп түсінікті ма? Иә, енді қараңыздар. Енді ОБТ-да оқушыларға егер келіп қалатын болса, оқушыларға қалай үйрету керек? Мен енді оның несін көрсете салайын. Бізде жаңа есебімізде негізгі идея не болды? Яғни С-ға қосамыз С2-ні, нәтижесінде не болады? С-С2 алуымыз керек. Солай емес пе? Иә. Солай. Бірінші реакцияға қараймыз. Күкірт, ойбай, мынау қате ғой. Онда екіп қоямыз. Әртестер микрофон. Жазир апай. Екінші реакцияны қараңыздар. Бізде бірінші реакцияға назар аударатын болсақ, күкірттің саны нешеу болу керек? Екеу болу керек. Сондықтан мынаны екіге көбейтеміз. Плюс екіге. Мына саны. Түсіндіңіздер ма? Плюс екіге көбейтеміз. Екінші, CS2. Біреу теңдіктің сол жағында, біреу оң жағында тұр. Сондықтан нешеу көбейтеміз? Минус бірге көбейтеміз. Екінші, үшінші реакция көміртекте бір біреу, сондықтан мынаны просто плюс бірге көбейтеміз. Сөйтеміз да бәріне сей саламыз. Қоса саламыз. Сонда жауап шығады. Бағанағыда есепте қысқартып жатып бастап отырудың қажеті жоқ. НКТ-да да дәл солай. Өткенде аудандық па бір есептерді жіберді тест түрінде. Ондайлардың бәрін де осылай тарсылдап шығарып тастай беруге болады. Жақсы, әрі қарай кеттік онда. Келесі, давайте енді мынаны істеп көрейік. Бізде основной реакция берілген, бұл не? N2O5-тен N2O4 қосу O2-ні алуымыз керек. Осы реакцияның несін табуымыз керек? Жылу эффектісін табуымыз қажет. Енді давайте назар аударайық. Бірінші қараңыздар әріптестер, мұқият қарап шығайық. Бізде 2N2O5 керек. Көп мұғалімдер немесе оқушылар қателес бірінші реакция бойынша нанның алдына екі қойып жібереді. Ол дұрыс емес. Өйткені мұқият назар аударсаңыздар, N2O5 мына жерде де бар, және мына жерде де бар. Көрдіңіздер ма? Әріптестер, екінші есеп көрініп тұр ма сіздерге? Иә, көрініп тұр. Иә. Жерде көрініп тұр. Міне, N2O5, N2O5 деген қосылыс. Бізге основной, мынау біздің негізгі реакциямыз. Негізгі. Мынау төрт реакциядан, мынау төрт реакциядан. Осы негізгі реакцияны алуымыз керек. Енді қараңыздар, N2O5-іміз, ол мына жер, давайте мен қызыл түсті алайын шын. Қызыл түсті алайын. Жанат апай, микрофон. Микрофон, әріптестер. N2O5, міне, бізге қажет. Ол бірінші реакцияда да тұр. Ол біздің нешінші реакцияда да тұр? Үшінші реакцияда да тұр. Көрдіңіздер ма? Біз екеуін қоссақ, N2O5-тен екеу болады. Және екеуі де сол жақта тұр. Сондықтан екеуінде нешеге көбейтеміз? Плюс бірге. Плюс бірге көбейтеміз.
Ажалынды екі бар ой, екі бол дұрыс те, өз бірге. Плюс бірге, екі өнде. Екі өн қоссақ, сол кезде әнек өвесін екі өн шығады. Екінші реакция қарай. Екінші реакцияда бізге қажетті қайсысы бар? Екі енекі отырып бірген. Екінші реакцияда бізге қажетті ештеңе жоқ. Значит, үшінші реакцияға қараймыз. Үшінші реакцияға назар аударсаңыздар, үшінші реакцияда бізге қажетті не бар? Әнек өтірт бар. Ол және бір жақта тұр. Сондықтан плюс бірге көбейтеміз, мынанда жай ғана плюс бірге көбейте саламыз. Сонда өйткені ол бізге екінші реакцияда қажет іштеңе жоқ. Енді бағанағыда оттегі бар емес па мына жерде? Ау. Оттегі деп өтеді деген айтып ғой. Жоқ, оттегі біреу ғой мына жерде. Мында да біреу. Көрдіңіздер ме? Және екеуі де қай жақта тұр? Оң жақта тұр. Сондықтан плюс бірге көбейтіп тұрмыз. Сұрақ бар ма? Түсінікті. Түсінікті. Жақсы. Енді біз бірінші көрдіңіз ма? Сол жағын жазып шығамыз. Бүкілінің сол жағын. N2O5 қосу N2O3 қосу N2O5 қосу 4NO2. Енді оң жағын жазамыз. Көрдіңіздер ма? Сол жағының бәрін жазып шықтым. Оң жағын. Ау? Ено қап кетті ғой. Кән? Үшінші реакцияда ено бар ғой. А, ено бар, я дұрыс айтады, қазір қал, давай. Плюс ено, қосу, N2O3, дұрыс, N2O5, және 4NO2 бар. Все, 4NO2. Дальше енді оң жағын жазамыз. N2O3, қосу O2, қосу NO, қосу NO2, қосу 3NO2, қосу 2N2O4. Сұрақ бар ма? Жазылды бәрі дұрыс. Сұрақ жоқ. Енді мен басқа түс алайын, чтобы түсінікті болу үшін. N2O5 пен N2O5 не істейді? Бірге. Сөйтіп 2N2O5 шығады. Иә, екеуі бірдей сан ғой. Енді N2O3 пен мына жақта N2O3 бар ма? Қазір міне бар. N2O3, N2O3 қысқарады. Мында NO міне. Мынау NO, NO қысқарады. Мында көрдіңіздер ма? NO2-нің алдындағы коэффициент жоқ па не? А, міне. Мында 1NO2 бар, мында 3NO2 бар. Қоссаңыздар жалпы NO2-нің саны нешеу? 4-еу. Мында да 4NO2 бар. Сондықтан бәрін есеп кетеді. Қысқарып кетеді. Енді бізде не қалды? N2O5 стрелка O2 міне, мынау тұр O2-міз. Және 2 не шығып тұр? 2N2O4 шығып тұр. Міне, мынау реакциямызды алды. Сұрақ бар ма? Сұрақ бар ма, әріптестер? Кері байланыс, әріптестер? Сұрақ бар ма? Әртестер, сұрақ бар ма? Менде қатып отыр ғой интернет. Әртестер, естіп тұр ма менің дауысым? Иә, естіп тұр. Иә, естіп тұр. Бағанағы теңдеу бойынша сұрақ бар ма? Бірақ қойып жатыр ғой, неге бәрін өз қойып шықтың деп. Жарайды, қазір үшінші есепте түсіндіремін. Давайте үшінші есеп. Қараңыздар. Давайте мен енді жақсылап бір түсіндіріп жіберейін. Мен көрініп тұрмын ба сіздерге? Естіліп тұр ма? Жылу есептің есептемеді ғой, екінші есепте. А, енді қазір мен тағы бір ненің мысалында түсіндіріп жіберейін, сіздерге не болу үшін. Қараңыздар. Бізде мынадай көп реакциялар берілсе, екі нәрсені анықтауымыз керек. Екі нәрсені. Бірінші таңбаны, бірінші таңбаны, таңба. Таңбаны бізде екі түрлі болуы мүмкін. Плюс немесе минус. Плюс таңбаны, плюс таңбаға қай кезде көбейтеміз? Егер де екеуі де не болса, бір жақта болса. Реакцияның бір жағында тұру керек. Иә, бір жақта болса. Бұл разница жоқ. Оң жағында тұр ма, сол жағында тұр ма? Түсінікті ма? Ал егер екеуі екі жақта болса,
екі жақта болса, ол кезде минус таңбаға көбейтеміз. Түсінікті ма? Бұл бірінші таңбаны анықтау. Екінші нені анықтау? Санын анықтау. Саны. Яғни, бұның барлығын неге қараймыз? Бұның барлығын негізгі реакцияға қарап. Негізгі реакцияға қарап. Бұл есептің шартында береді. Негізгі реакцияға қарап, бірінші таңбаны анықтаймыз, екінші санын анықтаймыз. Әрпестер, мен дауысым естіліп тұр ма сіздерге? Естіліп тұр, жақсы. Таңба мен санын анықтау түсінікті ма сіздерге? Давайте енді бекітіп жіберейік. Былай дейді, берілген реакция теңдеулерін пайдалан, бір моль будың сұйық суға айналу жылу эффектісін есептеңіздер дейді. Бір моль будың, яғни H2O будан, біз не алуымыз керек? H2O суды алуымыз керек. Енді қараңыздар. Бірінші, бізде H2O буға қарайық. H2O бу бізде қайықта тұр? Сол жақта тұр, ал мынау оң жақта тұр. Көрдіңіздер ма? Бірінші реакция оң жағында тұр, ал біздің негізгі реакциямызда сол жағында тұр. Значит, екеуі екі жағында тұр деген сөз. Сондықтан біз неше қандай таңбаға көбейтеміз? Минус таңбаға көбейтеміз. Түсінікті ма? Енді екінші назар аударатын нәрсе. Екінші ол саны. H2O бу мында біреу ғана, мында да біреу ғана. Сондықтан да просто бірге көбейтеміз. Болды. Екінші реакция H2O су. Ол оң жағында тұр. Мында да қаяғында тұр. Оң жағында тұр. Оң жағында тұр. Екеуі де бір жақта тұр. Значит, плюс санға көбейтеміз. Енді мында су біреу ғой. Мында да біреу. Сондықтан екеуінде неге көбейтеміз? Бірге көбейтеміз. Түсінікті ма? Ал егер есептің шартында 3 моль H2O будың 3 моль H2O суға айналуын есепте дейтін болса, біз ол кезде таңбаларын анықтау түсіндік қой. Бірақ сан мәндерін теңестіру үшін екеуінде неше көбейтетін едік? Біреуін минус үшке, екіншісін плюс үшке көбейтетін едік. Түсінікті ма енді? Жоқ, мысалы есептің шартында егер де 3 моль су ал дейтін болса, бізде енді бір мысал ретінде енді қараңызда, енді мынаны арғарай есептейік. Минус бірге көбейтетін болсақ, міне минус бірге көбейтетін болсақ, бірінші реакциямыз ауысат деген сөз ғой, түсіндіңіздер ма? Сонда H2O бу мына жаққа келеді. H2O бу қосу H2 газ, әрпесер ол міне мынау. Және 2-ден 1 не болады? O2 газ, стрелка. Міне мынау мына жаққа өтіп кетеді. H2 газ, қосу 2-ден 1 O2 газ, қосу міне мынаны ғана жазасыламыз. H2O сұйық. Дальше, мынау мен мынау қысқарып кетеді. Соның бізде негізгі реакциямыз не? H2O бу. Стрелка H2O. Сұйық қайналды. Бітті міне. Енді қараңыздар. Енді дельта H реакцияны қалай табамыз дейтін болсаңыздар, дельта H реакция. Міне, мынау бірінші реакция неше көбейттік? Минус бірге көбейттік. Значит, сан мәнінде минус бірге өтеміз. Минус бір көбейту минус 241.8. Қосу минус 285.8 көбейту плюс бір. Ал енді есептеп жібере қойыңыздар, жаңылмасам 44 шығатын сияқты. 44 килоджоуль. Иә, 44 шығады. Иә, үлкеннің таңбасы қойылады, көрдіңіздер ма? Бізде үлкеннің таңбасы не? Минус қой. Сондықтан минус 44 килоджоуль болады. Яғни өздеріңіз жақсы білесіздер ғой, будың сұйық қайналуы ол қандай процесс? Экзотермиялық процесс. Өйткені дельта H минус шықса, бізде Q не болады? Плюс болады. Плюс болады. Өйткені дельта H тең минус Q. Г
Гестанга түсінікті ма? Так, сұрақтарыңыз бар ма гестанг бойынша? Давайте бүгін гестанға нүкте қойып тастайықшы, өйткені қарды раз гестанг, гестанг бола бермесін. Гестанга, гестанга бітпеді дейсіз ғой. Сұрақтарыңыз бар ма гестанг бойынша? Сабақта гестанг үйреткен кезде сіздерге не обязательно, сіздер алдыңызда 25 оқушы отырса, оның бәрін олимпиадаға дайындап отқан жоқсыздар ғой. Гестангның негізгі нюанстары өте көп. Бірақ сіздер осы негізгі үш салдарына байланысты үш түрлі алгоритм көрсеттіңіздер ғой. Сөйтесіздер дағы БЖБ-ға соның біреуін таңдап алып БЖ-ға бересіздер. Иә? БЖБ-ға екі нұсқа жатайтын болсаңыздар, бірінші нұсқаға бірінші салдарын, екінші нұсқаға екінші салдары бойынша есеп бересіздер. Сосын қиын бір есеп келсе, үшінші салдарына байланысты бір есеп келесіз. Одан кейін жалпы нұсқаулықта айтылады. Егер мысалы сіз үшін тағы бір қосымша үшінші салдарына байланысты екі нұсқаға да есеп бердіңіз дейік, иә? Оны көп оқушылар қиналатын болса, как раз БЖБ бойынша кері байланыс бергенде сондай ұқсас есептерді шығарасыздар да, дәл сондайды ТЖБ-ға көшіресіздер. Түсіндіңіздер ма? Как раз БЖБ бойынша, ТЖБ бойынша кері байланысты беру, немесе қандай сұрақтар енгізу, олардың барлығын сіздер анықтайсыздар ғой, просто сіздерге алдында документ жібереді ғой, нені үлгі ретінде. Ол стандарт емес, ол жай үлгі, оны прямо көшірмесін жасаудың қажеті жоқ. Сіздер как раз мысалы әр сыныпқа қалай өттіңіз, қай деңгейде бере алдыңыз, сол деңгейге дейін есептердің несін төмендетуге немесе жоғарылатуға өздеріңіздің құқыларыңыз ба? Сондықтан да мысалы гестанг өту керек деп атидо бәрін олимпиадаға дайындайтын оқушылар құсатып, оқушыларды да қинап, өздеріңіз де қиналудың абсолютно қажеті жоқ. Осы негізгі үш идеяны айтсаңыздар болды. Жеткілікті ғой. Жеткілікті ғой. Солай жатады онда. Негізгі идеясын айтып. Онда гестанг бойынша сұрақ бар ма? Жоқ, жақсы. Мектепте осы үшеуін біліп кетсе болды ғой. Болды иә, ары қарай университет. Ал? Тағы бір есеп қарастырып жүреміз. Тағы бір есеп, давайте. Әріптестер, онда былай жасайық. Менде 4 минуттан аз уақыт қалды, иә, неге конференцияны аяқталдым. Давайте мынаны завершить етіп қайтадан кірейік жаңа ссылка бойынша. Сосын мен оған дейін папкілерден гестанг бойынша тағы бір есеп ашып қоямын, соны шығарамыз. Жақсы ма? Сосын гипс энергиясын қарастырамыз. Окей. Қазір гипс энергиясын қарастырамыз.